Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда, жекжат, нағашылар, жиендер, бөлелер, дос жарандар, группаластар, балабақша ұжымы меңгерушілері, нөмірі 16 Жадыра бөбекжай бақшасы, нөмірі 17 Әділ бөбекжай бақшасы, 196 мектеп ұжымы, 223 мектепте оқыған сыныптастар. Анамыздың кәусар бұлағынан білім нәрімен сусындаған 1978 жылы, 1980, 1983, 1987, 1991, 1995 жылғы шәкірттері сіздерді анамыздың зейнетке шығу мерейтойының қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Салтанатты жиын 196 орта мектебінде 15 қараша күні сағат 10.00-де өтеді. Той салтанаты 15 қараша 2025 жыл. Басталу уақыты сағат 13.00-де. Мекен жайымыз: Жаңақорған ауданы, Мұсаханов көшесі 89, Хан сарайы мейрамханасы. Той иелері: Айдархан, Кенжегүл, балалары. Келіңіздер, қуанышымызға ортақ болыңыздар.